4 қазан 2018 жыл сағат кешкі 17 шамасы 4:59 16:57. Капитан полиции Данай, документ, пожалуйста. Себеп? Ау? Себеп? Қарама-қарсы жолға шығып кеттіңіз. А, ол жерде бас бозуға тыйым сала ма? Тыйым салынған. Неге? Неге? Жол ережесі солай. Аварийный опасный участок. Алдындағы көлік құралы, жүк көлік құралы 30 километрден. Ол жерде 30-мен келе жатқан жоқ, дұрыс айтасыз. Сіз қарама-қарсы жолда, егер де 100 метрден қарама-қарсы жолда машина болмаса шыға аласыз. Жоқ, қараңыз. Хорошо. Егер ол жерде 320 белгісі. Құжатыңызды беріңізші. 320 белгісі тыйым салынған белгі болса да, иә. Болса да, дұрыс айтасыз. Рұқсат береді, егер 30-мен келеді. Иә, 30-мен келеткен жоқ. Иә, ол 20-мен келе жатыр. Мен басып 30-дан көп келеді. А, келіңіз дәлелдеңіз. Бірінші құжатты беріңіз. Мен сіз өзіңіз құжатыңызды беріңіз, мен кіммен сөйлесіп тұрғанын білейін. Мен присаец еттім, фамилиямды айттым. Құжат көрсету 1-ші бөлім 7-ші тармағында бар ғой. Дұрыс. Данаев Руслан Алимжанұлы, капитан полиции, старший инспектор. Қашан қашанға дейін екен Руслан аға? Қазір оның бәрін көрсетеміз. Жиырма бірінші жылға дейін. 20-21. А, сіздерге жалғыз өздеріңіз рұқсат берді ма? Берілет. Мен осы бағыт бар жұттардың аға жетекшісімін. А, аға жетекшісіне рұқсат екен да, жалғыз өз. Yeah. А, бронжилетіңіз қайда? Ол жолдас, ол вопрос, бөлік вопрос. Жоқ, жарайды. Маған жаңа видео дәлеліңізді. Бірінші маған құжатты беріңіз енді. Видео дәлел көрсетемін, сіз маған құжатты беріңіз. Жоқ, құжатты. Заңға бағыныңыз, мен сіздің талаптарды орындадым, бауырым. Қараңыз. Бауырым, водитель мырза, енді менің талабым требование. Мен сізге бауыр болмаймын еш уақыт. Хорошо, водитель мырза. А. Жүргізуші мырза деңіз. Жүргізуші мырза. Қазақша сөйлеп жатырмын сізге. Хорошо. Екі тілде, мемлекеттік тіл, екі тіл. Иә, жол патрульдік қызметкер. Кешіресіз, өтініш сізден. 1-ші бөлім 7-ші тармағына сәйкес сіз өзіңіз водитель мырза. Жарайды. Водитель мырза, ай, жүргізуші мырза, құжаттарыңызды беріңіз. Мен сізге талаптарымды орындадым. Заңға бағынбайтын болсаңыз, бағынбаймын деп айттыңыз. Дауыс көтермейсіз. Мен дауыс көтеріп отқан жоқпын. Руслан. Естіп отыр ғой? Мына жерде жел. Мен сізді естіп тұрған жоқпын. Дауыс көтеріп отқан жоқпын мен. Кешіріп қойыңыз. Камераңыз жазылып отыр ғой? Мен де мен кешірім сұрап отқан жоқпын. Мен дауыс көтермеймін. Менің дауысым өзі сол. Мына жер естілмейді. Сіз далада тұрсаңыз. Эхо, мен сізді естіп тұрған жоқпын. Не деп отырсыз? Жел тұр ма? Жел тұр, иә. Онда қараңыз, инспектор. Бірінші жол қозғалыс ережесі бойынша 1-ші бөлім 7-ші тармағына сәйкес. Бауырым, водитель мырза, оның бәрін мен білемін. Сізден жақсы. Сіз енді орындамай жатсыз. Енді құжатты берсіз. Бермеймін мен құжат. Неге бермейсіз? Шақырыңыз группа. Неге бермейсіз? Себебі сіз дәлелдемей жатсыз менің. Мен дәлелдеп беремін ғой, бірінші құжатты бермейсіз ба? Сіз 1-ші бөлім 7-ші тармағына сәйкес. Маған дәлелдеп беру керексіз. Құжатты беруіңіз керексіз. Мен бермеймін. Неге бермейсіз? Не, қай жерде жазылған берді? Водительский обязанность правилада жазылған. Чет, ашып көріңіз, обязанность правила. Водитель по требованию беруіңіз керексіз. Инспектор, сіз дауыс көтермеңіз. Мен дауыс көтеріп отқан жоқпын. Тағы да айтамын, камераңыз жазылып отыр ғой. Ең бірінші параграфында жазылған. По требованию инспектора дорожного патруля, не только жол патрульной полиции. Отдела внутренних дел вы обязаны передать для проверки документы. Инспектор. Для проверки. Инспектор. Мне нахтыңызшы, ең бірінші. Жоқ, ең бірінші нашыңыз. Ең біріншісі. А, мына жерде дұрыс. Ол ана жерде орысша жазылған. Жоқ. Ал мына жерде жазылған. Жоқ, болды емес. Бізге жалпы міндеттері, жүргізушілердің жалпы міндеттері екінші бөлім. Иә. Екінші бөлім бірінші тармағы. Жоқ, ана орысшасында бірінші жазылған, иә, дұрыс. Жоқ. Орысшасында ол бір ғой. Бірінші бөлімде жазылады механикалық көлік құралының жүргізушісі. Мыналарға міндетті мыналарды алып жүруге дейді. Бірақ бұл жерде қай жерде бар, қараңыз. Бойынша оларға тексеру үшін беруге дейді. Иә. Қолына деген жоқ қой. Қолына. Қане қолына тауып беріңізші маған, өтініш сізден. Қолы деген сөз обязательно жазылмаған ба? Иә, мен олмен талай соттас, талай жеңген. Соттаса беріңіз, мен де бірінші рет емессіз мен түсіріп отқан адам. Мен сіз заңнан қайшы ештеңе сұрап отқан жоқпын. Сіз заңнан қайшы нәрсе сұрап отырсыз және заңға қайшы нәрсе істеп жатырсыз. Не істедім? Бірінші бөлім 7-ші тармағын орындаңыз, міне. Міне, бірінші бөлім 7-ші тармағы, қараңыз. Көлік құралын тоқтатқан жағдайда, көлік құрал жүргізушісінің деген, соны орындаңыз. Не істедім? Пайдалануға құқығы бар адам көлік құралын тоқтату себептерін түсіне және жүргізушінің талабы бойынша танысу және тегімен лауазымды қызмет куәлігін берместен оны көрсетеді. Көрсеттім ғой оны. Жоқ, қараңыз. Талаптың бәрін орындадым. Мына, не жазылған бұл жерде? Инспектор. Не жазылған? Инспектор.
инспектор, сәл сабыр қылыңыз, міне жаңасын. Сабыр қылып тұрмын мен, мына жерде көріп тұрмын ғой мен. Мына 2018-ді берейін, 2018-дің 7-сін оқыңыз. Мен правиламды сізден жақсы білемін. 2018-дің 7-сін оқыңыз, бірінші бөлім 7-ші тармағы. Көлік құралын тоқтатқан жағдайда көлік құрал жүргізу құжаттарын тексеруге немесе құралын пайдалануға құқығы бар адам, ол тойыс мен. Ол сіздер, иә. Сіздер және ұлттық қауіпсіздік комитеті. Себептерін түсіндіреді және жүргізушінің талап ету бойынша танысу және тегімен алуын анықтау үшін қызмет куәлігін берді. Берместен егер көлік құрал жүргізушісін жол жүрісі туралы Қазақстан заңының талаптарын және қағидаларын бұзу сертификат алған арнайы техникалық құралдармен оның бәрі тұр ғой. Аха жерде документ берме деген тұр. Әкелсеңізші, жоқ. Енді мен сізге мынаны сіз маған дәлелдеп алсаңызшы бірінші. Бірінші енді жауап ереже. Давай, тауып беріңіз. Жауап ереже. Жауап ереже тауып беріңіз. Жауап ережеде ол жерде жазылмайды. Жүргізушілердің міндеттері жазылмайды. Автомагистраль. Ол жерде жүргізушілердің міндеттері жазылмайды. Екіде жазылады, екіде аға. Екін ашыңыз. Қазақша дегенсің бір, е? Разница жоқ. Қазақша не, орысша не, мен өзім қазақ азаматымын. Бәріміз қазақпыз, Қазақстан азаматы ол жерде қазақ орысша бөлінбеймін. Орысшасын талап етпей қойыңыз енді. Иә, мен бөлінбеймін, иә. Мен оқыңыз. Көлік құрал жүргізушісі, мыналар көріп алғансың, беретін жүргізуші куәлігі деген міне. Мынада жазылған көлік құралын басқару құқығын беретін жүргізуші куәлік. Жарайды, оқысаңшы доказательство. Не, мен оқып отырмын. Не жүргізуші куәлігін орнына берілген уақытша куәлік болса. Так, мемлекет тіркеу туралы тек паспорт, аха. Белгіленген жағдайда көлік құралдары иелер азамат құқығын жауапкершілігімен міндет сақтандыру жөнінде. Иә, ол иә, жол парағы, путевой лист. Аха. Ең соңғы белгіленген лауазымды адам талабы бойынша беруге. Міне, мына жер ғой, міне, маңызды. Талабы бойынша оларға тексеру үшін беруге. Қайда қолына? Олардың қолына деген қайда? Үшін беруге қолына деген сөздің мағыны. Үш рет соттасқан, үшеуінде де жеңіп алдым. Жеңе бер, пожалуйста. Жоқ, мен сіздің қолыңызға бермеймін. Пока мен сіз бірінші бөлім 7-ші тармағын. Қоя тұрыңыз. Бірінші бөлім 7-ші тармағын оқыңызшы. Мол деген жазылмаған ғой. Жоқ, жоқ, оларға тексеру үшін берген лауазым адамдардың талабы бойынша оларға тексеру үшін беруге деген не дейсіз? Мен сізге қалай боласын солай тексертем. Былай өзім қолыммен ұстап тұрып тексертем. Түсіндіңіз ба? Бірақ сіз одан алдын бірінші бөлім 7-ші тармағын орындасаңызшы. Орындасаңызшы енді. Орындадым ғой мен. Жоқ, мен көрсеттім. Жоқ, орындамаңыз. Қане сертификат. Қане видеоңыз. Мен бармаймын. Баруға міндеттіміз. Сіз кім екеніңізді көруім керек. Жоқ, сіз маған әкеп көрсетіңіз. Мен мына жүргізу үшін жүргізіп келе жатырған адам, мына көлік құралын. Әкеліңіз мен кітабым. Беріңіз. Кітапты өзің бердің ғой. Давай, дәлеліңізді әкеліңіз бар. Бастап қойыңыз. Кім сізді дұрыстап сөйлеңіз? Мен сөйтіп сөйлеймін болған. Мен сөйтіп сөйлеймін. Неге сөйтіп сөйлейсің? Ұрыс жібересіз ба? Басыңызды кім ауыртып отыр? Ұрыс жібересіз ба? Басым ауырып тұр менің. Басың ауырса мен кінәлімін. Бірінші бөлім 7-ші тармағын орындаңыз. Орындадым мен. Орындамадым. Елдердің бәрі көріп тұр. Орындадым мен. Міне орындаңыз. Міне орындаңыз. Орындадым. Қайдалар бұзуы. Сертификатталған арнайы техникалық құралдарды әкеліңіз. Жарты басып қой мынау. Руслан аға, ә, Руслан аға, қараңыз. Бауырым, қоя тұршы, қаз көрсетіп. Бәрін көрсетем мен. Иә, көрсетіңіз. Давай, метрологиясында келіңіз. Қордай асу жолы, бүгін 4-ші қазан. Ютубтың гүлді болатын болдыңыз ғой, Руслан аға. Ой, бола береміз, одан қорықпаған ешкім жоқ. Жарайды, сіз бірінші бөлім 7-ші тармағын орындап беріңізші, әдемілеп тұр. Орындадым, камераңыздың бәрін көрсетіп. Жоқ, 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 қарасаңыз, Қазақстан Республикасының заңнамасының талаптарын осы қағидаларды бұзу тек сертификатталған арнайы техникалық құралдармен және аспаптармен тіркелсе дейді. Жоқ, сол, жоқ, жоқ, сертификатқа жетпедік алдын. Мен бір уақыт берейінші. Кішкене маған мен болды, уақытым жоқ, сізге тұра беретін. Арнайы техникалық құралдармен тіркелсе дейді. Арнайы техникалық құралмен тіркелді ма? Не ол? Радар ма? Көрсетіңіз радар. Тұр анау, тұр анау. Жоқ, жоқ, әкеліп көрсетіңіз. Көрсетпеймін, мен сізге көрсетіп тұрмын, сіз бірінші сертификатын. Жоқ, әкеліп. Сертификатын көрсетіп тұрмын. Мен сертификатын көрмейінше, ана құжат, ана құрылғының астындағы сертификат номерін көрейін де мына жердегі. Номерін әкелсеңізші сертификаттың. Жоқ, аға, сіз түсінбедіңіз. Құжат емес. Бірінші маған аспапты таныстырсаңызшы. Бірінші құжатты көрсетейін. Құрылғының аспабы. Бірінші мен сізге құжатты көрсетемін. Мен құжатты қалай көремін бірінші аспапты? Солай, міне, арнайы құрылғы. Көріп алыңыз бәрін. Маған кітап керек емес бұл. Қай енді не керек сізге? Аға, маған құрылғанның өзін көрсетсеңізші, құрылғының. Ана құрылған тұр, камераңыз. Астындағы нумерациясын көрсетсеңіз, сертификатын. Шығып көріңіз. Мен сізден алып беремін деп емеспін. Мен сізге құжаттарды талап. Сіз әкеліп көрсетуге міндетті емеспін.
міндетті емес. Міне-міне жазып қойдым міндетті. Жазбасын, жазылған менде көрдім, сіз өзің міндетті көрдіңіз. Бірінші бөлім 7-ші тармағы. Көрдім мен оны, көрсеттім. Жарайды, жарайды. Құрылғының өзін алып кел деп, жазылмаған. Жоқ, жоқ, маған әкел дәлелдеп көрсетіп. Қолға беруге деген сөз сияқты, сіздің қолыңызға беруге қайда жазылған? Еш жерде жазылған. Вот. Жоқ, сіз бірақ маған көрсетіп көрсетіп. Көрсетіп камераңызға түсіріңіз. Енді маған талап бойынша құжаттарыңызды берің. Жарайды, мен сізге соттасам деп отқан жоқпын. Жарайды, мен сізге соттасам. Көрсетіңіз, сізге сотқа, сотқа арыз шағымданасыз. Жазыңыз. Не дейсі, незаконный болса? Жүргізушіге тиісті материалдар танысу үшін оны көрсетеді дейді. Көрсетсеңші енді. Тұр, шықта. Мен шығуға міндетті емес. Мен шығуға міндетті емес. Берім, берілесіз. Қолыңызға беріңіз, онда шықпасаңыз құжатты беріңіз. Көрсетіңіз бе? Оқыңызшы. Көр, оқыдым мен. Жоқ, мен құжаттарым түгел бар. Көрсетіңіз. Түгел бар. Көрсетіңіз. Видеоны көрсетіңіз. Көрсетіңіз. Видеоны көрсетіңіз, мен көрсетіңіз. Мен әкімшілік құқық. Мен, пожалуйста, видеоны сізге қолыңызға алып кеп, алдыңызға кеп міндетті емеспін. Сіз машинадан шығыңыз, далада көрсетемін мен сізге. Міндеттісіз, Руслан. Міндеттімін, далаға шығыңыз, мен сіздің алдыңызға қолыңызға кеп көрсетпеймін. Руслан мырза. Міндетті емеспін. Руслан мырза, маған видеоны көрсетуге көрсетемін. Міндет, машинадан шығып мен құжатты көрсеттім. Сіздің талапты орындадым мен. Мына мен жүргізуші болдым. Талаптымды орындадым. Көрсеттім, қолыңызға алып келіп көрсету міндетті емеспін. Қараңыз. Мынау менің жүргізуші куәлігім. Қолға передавать етіңіз. Қолыңызға бермеймін. Вы передать должны. Қой, ол ондай нәрсе жазылмаған мен сіздерге. Не деген? Мен ондай нәрсе жазылмаған мен сіздерге сенбеймін. Машинаңыз, багаж тасыңыз көрсетіңіз. Техпаспорт. Не себептен багаж тасыңыз? Регистрация техпаспорт жазсаңыз. Не? Техпаспортты беріңіз. Қалай? Свидетельство о регистрации транспортных средств. Қазақшалап айтыңызшы. Техпаспорт. Техпаспорт деген жоқ. А? Заң атауы жоқ ондай. Мен екі тілде сөйлеймін. Сөйлесеңіз. Қазақша, орысша мен сізге түсіндіріп тұрмын. Маған қазақша қажет. Қазақша қажет пе? Мен орысша түсінемін. Құжаттарыңызды беріңіз қарашы. Болды, қандай құжат? Көліктің құжатын беріңіз. Көлік? Иә. Yeah. Жоқ, енді толық айтсаң, көліктің құжатын айтамын. Бірінші тармақшасындағыдай. Көліктің құжатын беріңіз. Екі бір-бірдегідей. Екі бір-бірдегідей қып толық айтсаңшы. Неме марға кетіп отырсыз? Жоқ, қай берсің. Итакта елдер көріп тұр, соқыр емес қой. Екі бір-бірдегідей қып. Мен сізге көрсетіп, екі бір-бір, сіз неге бәле іздеп отырсыз маған? Бәле? Мен мемлекеттік тілде сөйлеп тұрмын. Мен не, бәле іздеп отырмын? Тілді білмеймін ғой. Мемлекеттік тілде сөйлеп тұрмын, қазақша, орысша. Мемлекеттік тілде екі тіл бар. Мен сіз жазған кезде, сіз орысша түсінбейсіз ба не? Орысша түсінбейсіз ба? Переводчик керек па не? А? Қазақша онда айтсаңыз, соны дұрыстап түсіндіріңіз ба онда? Жоқ, онда переводчик әкеліңіз. Жоқ, маған соны айтпайсыз ба? Жоқ, соны сұрап айтпайсыз ба? Маған аудармашы қажет деп. Ондай болса мен қазақша тілде сөйлеп беремін сізге. Жарайды. Мен оны не емес, қиын емес. Мен сізге бәрін заңды сөз айтып отырмын. Ертең мені не үшін түсіріп отырсыз? Менің действиям бәрін незаконды деп санап тұрсыз ба не? Жоқ, мен сізді незаконны екеніңізді әлі анықтамадым. Енді мен сізге камераңызға айтайын. Егер менің мына істеп жатқан тірліктерім бәрін заңға қайшы десеңіз, шағымдана аласыз. Ол сіздің право еркіңіз. Енді сіз маған құжатты беріңіз. Мен сізден егер заңға қайшы бірдеңке сұрасам, пожалуйста. Мен сізден заңға қайшы деп тұрмын. Заңға қайшы құжат сұрап жатырсыз да? Нені сұрап жатырсыз? Екі бөлім, екінші, екі бір-бірдегі құжат сұрап жатырған жоқсыз менен. Мен сізге талаптарымды орындадым ба, бауырым? Жоқ, қарасаңызшы. Байдисын мырза, жүргізші мырза. Енді сіз менің талабымды орындасаңызшы, машинадан шығыңыз. Мен сізге нарушение назна комитеті үшін көрсету үшін мен сіздің алдыңызға камераңызды әкеліп көрсетпеймін. Әкелесіз. Дұрыс па? Әкелесіз ғой. Алып келмеймін мен сіздің алдыңызға. Ондай жазылмаған, жаңа сіз айтпақшы қолға передавать етті деп тұр ғой ана жерде. Көрсетуге тиістімін. Но сіздің алдыңызға келген емес. Мен сізге міндетті емес. Міндеттісіз. Неге? Неге? Жоқ, мен сіздің мен талабыңыз бойынша. Талап ма? Иә, сіз талап қойып отырсыз. Мен міндетті түсемін, иә? Егер сіз талап қойған болсаңыз, аға, мен міндетті түрде түсем. Түсіңіз, да? Міне, мен түстім, өз көлік құралымнан түстім, инспектордың талабын орындадым, өз көлігімді тастап кетуге бас тартамын. Енді құжатты берсеңізші, хатты ознакомьтесь, нарушениеңізбен келіспейсіз ба келіп? Келіспеймін, сіз себеп көрсетіп отырған жоқсыз ғой, маған айып тағып жатырсыз. Жала жауып жатырсыз. Қандай жала? Білмеймін, маған көрсетіп отырған жоқсыз. Неге жала жазамын? Маған көрсетіп жатырған жоқсыз. Е, бауырым, деме маған, деп. Кешір. Деп, қатыңызға. Деп саған айтқан жоқпын мен. Дедіңіз маған. Қарашы. Үйтіп айтқан жоқпын. Үйіңізге барып жеңгеге айтасыз. Деп. Қатын деп сен де сөйлеме маған. Мен айтам, қазақтың сөзі ол. Қазақтың сөзі болса онда Құдай жазаңды берсін сен. Құдай, неге неғып жаза береді? Жаза саған берсін, естің ба? Кім? Сен. Сен дәлелдей алмай отырсың ғой тірлігің. Құдай жазаңды берсін. Сен де Құдай жазаңды берсін. Мына құжаттар, міне тұр құжаттарым. Көтіңе өзің тық, естің ба?